Республика партиясының өкілдері Қызылорда облысында. Кандидаттар әуелі Шел ауданына табан тірет. Аудан халқымен кездесі партияның негізгі тұғырнамасын таныстырды. Саяси науқанның маңызы туралы сөз қозғап, тұрғындарды толғандырған мәселелер жайын талқылады. Жүзге тарта адам жиналған басқосуда кәсіпкерлік, денсаулық сақтау, тұрғын үй, әлеуметтік көмек алу, жерге қатысты тақырыптар көтерілді. Партия жетекшілері талап тілектерді тыңдап, өсін ұстарын жеткізді. Кейін аудан маңындағы ірі шаруа қожалығына ат басын бұрып, егін шаруашылығына қатысты мәселелермен де таныс болды. Саладағы өзекті мәселелер ортаға салынып, оның шешу жолдары талқыланды.